ұлттық компанияларды жекешелендіру науқаны келер жылдың екінші жартысында басталады. Самұрық-Қазына қоры бұл бағытта әлеуетті бағдарламаларын іске қосады. Кешенді жекешелендіру ісі Астана халықаралық қаржы орталығынан бастау алуы тиіс дейді мамандар. Бұл орталықтың халықаралық таныстырылымы келер жылы шілденің 5-інде өткізіледі. Айта кетейік, қаржылық ұйым шетелдік серіктестермен іске қосылатын биржа және басқа да органдардан құрылады. Ол үшін ағылшын құқығы негізінде арнайы реттеу механизмі қалыптасуы тиіс. Оған қоса дау-дамайларды шешуге арналған орган жұмыс істейтін болады. Қазір елімізде ілкімді іс бастауға ниетті инвесторлардың құқығын қорғау мәселесі егжей-тегжейлі талқыланып жатыр. Бізде ағылшын құқығына негізделген соттар болады. Лондон, Сингапур, Гонконг, Абу-Даби сынды ірі нарықтарда жұмыс істеп көрген тәжірибесі мол судьялар жұмыс істейді. Бізде халықаралық арбитражды орталық құрылады. Бұл ведомстволардың барлығы келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап іске кіріседі деді Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов. Қазақ Capital Partners қоры Хуньцауа Шанхай арнайы экономикалық аймағы және бірлескен павильондар компаниялар тобымен Қазақстанға инвестиция тартуға бағытталған меморандум жасасты. Құжат сауда-экономикалық әріптестікті арттыруға да бағытталған. Маңызды келісімдерге таяуда ғана өткен бизнес-форумда қол қойылды. Алқалы жиында индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы мен Бәйтерек холдингі және Қазақстанның инвестициялық қоры жүзеге асыратын жобалар жайында айтылды. Қазір Қытайдың жеке қаржы институттары сыртқы нарықтарға қомақты инвестиция бағыттап келеді. Ал қыркүйек айында Қазақстан мен Қытай арасында сауда-экономикалық байланысты ынталандыру үшін арнайы орталық құрылған болатын. Оның басты мақсаты Чжэцзян, Цзянсу провинцияларында және Шанхай қаласында бизнесті қолдау, инвестициялық және кедендік салада қазақстандық заңнаманы түсіндіру, сондай-ақ ақпараттық қызмет көрсету. Серіктестердің айтуынша, бұл орталық екі елдің алыс-берісін арттырып, инвестициялық мүмкіндіктерін молайтады. Бұдан бөлек кәсіпкерлердің нақты жобаларын жүзеге асыру үшін іскерлік байланыстарды бекемдейді. Өткен 10 айда еліміздің негізгі капиталына құйылған инвестиция көлемі 6 триллион 547 миллиард теңгені құрады. Бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 6,5% артық көрсеткіш. Инвестицияның басым бөлігі, яғни 4 триллион 475 миллиард теңгесі шаруашылық субъектілеріне тиесілі. Ал қондырғылар мен көлік құралдарын сатып алуға және күрделі жөндеуге жұмсалатын қаржы мөлшері 14,2% артты. Сол секілді инвестицияның ең үлкен үлесі тау-кен өндірісі мен карьерлерді қазуға қаралған. Көлік пен қойма ісінің еншісіндегі бұл көрсеткіш 14,3% тең болса, жылжымайтын мүлік операцияларына қаржы салымдарының 13% тиесілі. Елімізде блокчейн және криптовалюта қауымдастығы құрылды. Оның алғашқы құрылтайшылық жиыны жақында ғана ұйымдастырылды. Ал мүшелігіне өтініш білдірушілер тарапынан құжаттар да қабылданды. Сол арқылы қауымдастық алдағы уақытта заңды тұлға ретінде тіркеуге тұрады. Қазір оның құрамына 15 ұйым кіріп, тағы 6-уы құрылтайшылық етуге ниет білдірді. Бұл істі қолға алған азаматтар жоғары технологиялар мен реттеу органдарында жұмыс істеп үлгерген. Олардың айтуынша, криптовалюта нарығын бір жолға қоюды көздейтін ұйымдар мен компанияларға бірігуге толық мүмкіндік бар. Реттеуші ұйыммен блокчейн және криптовалюта нарығында жұмыс істеу тәртібін қалыптастыру жоспарда бар. Ондағы қаржы айналымын нақты айту әлі ерте. Бұл сала енді ғана аяққа тұрып келеді. Қажетті инфрақұрылымдық жағдай жасап, тиімді жұмыс істейтін заңнама қабылдау қажет дейді. Блокчейн және криптовалюта қауымдастығы кеңесінің төрағасы Есет Бутин. Валюта саудасы биржалық емес алаңдарға ойысып келеді. Жыл басынан бері доллар саудасы 97,4 миллиардқа жетті. Бұл биржадағы саудадан 3,2 есе көп көрсеткіш. Ондағы доллар саудасы 30,5 миллиардқа теңесіп отыр. Ал қазан айында биржалық емес операциялар арқылы 10,9 миллиардқа доллар саудасы жүзеге асырылған. Сол секілді еуроны сатып алу көрсеткіші 3,6 миллионға жетті. Бұл өз кезегінде биржадағы көрсеткіштен 1,5 есе көп. Сондай-ақ өткен айда ресей рублі бойынша сауда-саттық биржалық емес алаңдарда 1,9 миллиардты құраған. Өсім көрсеткіші 10,9% тең.